Сюда садись. Да, они двое, да? Да. Вот нас, когда забирать будете снимать. Походу. Помогите. Замерзли, походу. Шыққан екен ғой бұлар. Бері қарай шықпақшы болған ғой. Жасқыны артынан дақсы. Арта отырыңыз, көке. Снимай еще. Давай, давай. Көтеріп кіргізіңдер, көтеріп. Тоқта, тоқта, абайла. Әкеңіз, қолыңыз беріңіз. Көке, аха. Бер, бер, отырыңыз. Ал, өтіңіз, өтіңіз, ары жоғары шығып өтіңіз. Не болды, көке? Табылды адам кел. Давай, көке, нормально ма? Нормально. Мұз қатып қапты ғой бет аузының бәріне. Құттыбай мен Қызыл диқанның ортасында. Коляда жүр, коляда. Біз көл жағалап жүрдік қазанда шейін. Қақта болдыңыздар? Қақта. Қай жерде жаттыңыздар? Түнде қай жерде жаттыңыздар? Арықта ма? Жоқ. Ой. Ой, аман қалғандарыңызды айтыңыз одан да. Ой, ой. Ана жақтың бәрін аралап іздеп келдік қой сіздерді. Бағана арзанда сигнализация жүрді ғой. Иә, иә, біз сол. Айқайладық қой біз. А, енді ол естілмеді. Кел, буран. Соны өзіміз байқап-байқап бері қарай келдік қой сіздерді іздеп. Ауыл ереке табылды бұл адамдар. Міне заттарымен. Боранда көрмей өткен ғой, сигнал беріп өткен ғой жақтан. Жолда. Қолдарыңыз шықпаған жоқ па? Жоқ, бәрі аман есен. Аман есен. Бағана сигнал бергенде шықтыңыздар ма? Көрдемедіңіздер ме? Аяқтарыңыз үсіген жоқ па? Бәрі нормально ма? Аяқтарың шешіп Естідіңіздер ме сигналды? Иә. Все нормально, не это. Естіп. Самочувствие как? Самочувствие. Нормально. Мә, звондап айтасың ба үйіндегілерге? Мы в палатке сидели. Сіз қаншадасыз, көке? 54-те? Түнде осы арыққа қондыңыздар ма сайдың жағасына? Аяқтарыңыз қатты жаурап тұрған жоқ па? Жоқ.